Финляндияда Йолупукидің, яғни Аяз Атаның ресми мекені Раваниеми ауылынан Санта-Клаус балаларға сыйлық тарату үшін жолға шықты. Аяз Атаны ал сапарға аттандыруға саяхатшылар мен тұрғындар бүлдіршіндермен жиналды. Жалпы бұл елде Санта жылдың көп мезгілін солтүстік полюстегі шеберханасында өткізет деп санайды. Содан Рождество мейрамы атақағанда бұғыларын шанаға жегіп елге оралады. Ал солтүстік Американың әуеғарыш қорғанысы орталығы солтүстік полюстен шыққан Сантаның жолын әдеттегідей қадағалау. Бұл әзіл 1955 жылдан бері жалғасып келеді. Өйткені ол кезде америкалық басылымның бірі Сантамен байланыстарын телефон номерін шатастырып, адамдар Аяз Атаны іздеп әуе қорғаныс орталығынан қоңырау шалады. Содан әскерилер жыл сайын Сантаның жолын қадағалап, бүлдіршіндерге сыйлықтарды аман жеткізілетінін байқайды. Міне жыл аяқталып, балаларға сыйлық тарататын мейрамда келді. Әрбіреуіміз бір сәт айналамызға қарап, жалғыз қалғандар бар ма жоқ па соған мән берсек. Көршілеріңізден, достарыңыздан, туған туыстарыңыздан сұраңыздар. Оларды мерекемен құттықтап, көңілін көтерейік.